Армысыздар көрермен, кез келген елдің экономикасын дамытатын, қозғалтатын бизнес. Бұл бір мен бірдің қосындысы екі болады деген қарапайым арифметика заңдылығымен бірдей түсінік. Бизнес дамыса, елдің де әлеуметтік мәселесі шешілетіні сөзсіз. Жұмыс орны ашылады, жұмысшы тұрақты жалақы алады, маманның кәсіби біліктілігі артады. Ал мұның барлығы жасалса, әлеуметтік мәселенің түйіні тарқатылады. Бизнесін адал жүргізіп отырған кез келген кәсіпкер клиенттерге міндетті түрде сервистің ең сапалысын ұсынуға барын салады. Иә, бәсекелестік орта осылай қалыптасады. Бұл нарықтық экономиканың қарапайым заңдылығы. Тағы да маңызды фактор. Өсемін деген компания тек пайда табуын көздемейді. Табыспен қатар бірінші кезекке жұмысшылардың жайын қояды. Сондықтан да HR бағытындағы бір жылдық емес, ұзақ мерзімдік стратегия жоспарлайды. Қарапайым сөзбен айтқанда, жұмысшылардың жайы жақсарса, табыс та еселеп түседі деген формулаға сүйенеді. Сөзіме дәлел болсын, мысал келтірейін. Жаңалықтан байқадыңыздар ма? Бірер күн бұрын Headhunter өткізген халықаралық байқаудың қорытындысы шықты. Орта Азия елдерінен қатысқан компаниялардың арасында қазақстандық Қазақ Ойл компаниясы осы байқауда жылдың үздік жұмыс беруші номинациясын жеңіп алды. Бұл компания неліктен үздік жұмыс беруші аталды? Жұмысшыларға қандай жағдай жасалып отыр деген сауал қойылатыны орынды. Оны да бірге саралап көрейік. Бүгінде Қазақ Ойл жанармай құю бекеттері еліміздің барлық өңірлерінде бар. Демек, әр станцияда шағын болса да ұжым қалыптасқан. Әр аумақта ашылған бекеттерге жергілікті тұрғындарды жұмысқа тартқан. Қызмет көрсету сапасын арттыру үшін қызметкерлердің кәсіби біліктілігіне мән беріп, өздері оқытып алғаны бұл бір. Екіншіден, сервис өзгерді. Бұрынғы заправкалар естеріңізде ме? Құстың ұясындай дүңгіршік. Кассирден басқа ешкімді таппайтынбыз. Ал қазіргі жанармай бекеттері танымастай өзгерді. Айырмашылық жер мен көктей. Қысқасы, компания жұмысшыларына елдің қай аумағы болмасын бірдей қолайлы жұмыс жағдайын жасап қойған. Үшіншіден, ұзақ жолда жолаушыға да, көлік жүргізушіге де керектінің барын қазір осы жанармай бекетінен табатынымыз рас. Ал сол тауарларды алыстан тасымай жергілікті халықты тауар жеткізуге тартып отыр. Енді халықаралық байқауда жеңімпаз атануға басты септігін тигізген қандай ерекшелік? Компания өз қызметкерлер арасында Чемпиондар Лигасы атты бірегей жобаны іске қосқан. Ал байқаудың бас жүлдесі шетелге саяхатқа жолдама. Екінші орынға Қазақстан ішінде саяхатқа жолдама. Ал үшінші орынға бағалы сыйлықтар табысталды. Жобаның басты талабы ұжымның бірлесіп қызмет етуі. Еліміздің әр аймағындағы ұжымдардың қызмет сапасын арнайы цифрландырған жүйе арқылы күнбе-күн бағалап отырады. Нәтижесінде қай ұжымның қанша ұпай жинап отырғанын орталықта да, жергілікті жұмысшыларда бірдей бақылап отыруға мүмкіндік бар. Өткен жылы осы байқаудың гран-приі Аягөз бен Алакөлдің ортасында орналасқан тас кескен елді мекендегі станцияның қызметкерлеріне бұйырып, ұжым болып Мысырға жолдама жеңіп алған. Қарап отырсаң, керемет мүмкіндік. Бір қызығы, қызметкерлердің жағдайын жақсартпақ ойда іске асырылған бірегей жоба Қазақ Ойл компаниясының табысын арттырған. Былтыр компанияның жанармай сатылымы 50%-ға өссе, тұтынушы тауарлардың сатылымы 100%-ға артқан. Нәтижесінде компанияның ел бюджетіне төлейтін салық көлемі 10 есе өсіп, бір ғана Қазақ Ойл компаниясы былтыр 15 миллиард теңге салық төлеген. Иә, осылай. Бұл
bir gana kampanyanın jasap otırgan jaksı jobası. Elimizde kizmetkerlerdin de, klientlerdin de jayın oylap atırgan kampanyalar başlıq eken aqiqat. Birin bilemiz, biri jaylı estime jatamız. Menin oyumşa, er biznes, er kampanya, kizmetkerdin jayımen, klienttin talgamın osılayşa eskerer bolsa, tabız özinen özi eselep tüseri haq. Әзірге айтарым осы. Сіздер қандай ой айтасыздар?